Özünün canını düzüge asırgandan kiyin bugün alem kazır Dimash Kudaybergenovdi bilet. Dimash'tı kanda bilmeydi, bugün Kazak'tı tanıydı Dimash arkılı. Nege? Bir gana Kazak'tın kaşaday balası özünün tanıp canını damıtkandan kiyin, canını düzüge asırgandan kiyin bugün ұлтқа олжа бүкіл мемлекетке олжа салып отыр. Қаншама дипломаттар сие алмаған мәмілегерлік, мемлекет аралық қатынастарды бір ғана Димаш жасап отыр. Неге? Өзін танығаннан кейін, өзін жанын жүзеге асырғаннан кейін. Творчество арқылы жүзеге асырып отыр жан. Ал ол біреулер айтады, мен жанын жүзеге асырсам аштан өліп қалмаймын ба дейді. Әй, өлмейсің аштан. Bizde o üç korkunç var özü. Açtan ölüp kalan. Var mı? Açtan ölüp. Ne gizli korkunç oşu? Açtan ölüp kalan. Ne mesele? Cürt ne deydi? Ekinci korkunç. Ha? Ne? Yaşı sağ koydun siz. Sayat. Ya. Kıska soru bu ay koy. Ya mına osu Sayat'tın, Sayat'tın esinde mısalında ayta. Kazakça mısal koyundu. O kısı biz Şimkentke varganda mı da sorak koyup bizge. Kalay men halka paydalı bulam. Қалай мен халыққа пайдалы боламын, қалай халыққа пайдам тигізсем деп жалындап тұрды. Халыққа пайдалы болсам деймін, қазаққа қызмет етсем деймін. Әр жүрегінде жаңа қазақ деп соққан әр адам сөйтіп ойлайды ғой, қалай қазаққа қызмет қылсам деп. Сен өзіңді дамытпай, өзің дамытпай, қазаққа пайдалы бола алмайсың деді. Сөздер ме? Сонда байқайсыздар ма, біз қазір көбінесе бос сөз сөйлейміз. Бос сөз деген не? Көп адамдардың ниеті дұрыс, халыққа пайдалы болам дейді. Бірақ өзін дамытпаған, өзін таппаған, өзінің жанын танымаған, өзінің жанын жүзеге асырмаған адам. Сонда бұл жерде мындай бір креативті идея шығады. Халыққа пайдалы болу деген не? Әрбір адам өзін-өзі дамытса, өзінің бойында қабілеттерін жарқыратып аша білсе, Құдайдың құдіретін өзі арқылы көрсете білсе, сонда ғана ол халыққа пайдалы болады. Мынаны кедей адамдар бар ғой, 80% кедей адамдар. Солар тек қана естиді екен. Олар есту арқылы тұжырым жасайды екен. Сыбыс дейді оны, сыбыс. Сонда қазақ айтады, өшетін елге сыбыс кіреді дейді, сөз бе? Жаңағы 80% кедей адамдар сыбыспен өмір сүреді. Олар көрмейді олар, естиді тек қана, сөз бе? Бір қатын айтқан ғой, самауырын қайнап кетті десе, екінші қатын айтады дейді, Самарқанд су алды деп. Міне біздің тіршілігіміздің сыйқы осы қазір. Мысалы, біз қазір бүкіл әлеуметтік желіде кім-кіммен жүреді, кімнің қатыны кіммен айырылысты, кімнің қатыны кімге тиді, қай әншінің нешінші қатыны, оны жұртқа таныстырды ма, таныстырмады ма, басқа шаруа жоқ қой бізде. Жоқ, басқа шаруа жоқ қой бізде. Технология жоқ, ғылым жоқ, білім жоқ. Профессорлар ақшасы қаңғып жүр, ақша ала алмай. Мұғалімдер қағаздан бас ала алмайды мысалы. Қағаз жазудан қол тимейді бала оқытудың орнына. Бүкіл салада біз қирап жатырмыз. Бірақ бүкіл әлеумет неге біреудің төсегін аңдумен айналысады? Басқа шаруасы жоқ қазақта. Қалай дамимыз біз? Ал неге біз басқалармен айналысамыз? Өйткені біз жасампаз емеспіз, біз Құдайдың программасын орындамай отырмыз. Құдай бізді жасампаз болуға жаратқан, жаратушы. Ол жаратты дейді, Шәкәрім айтады, ол жаратты, сен де жаратып бақ дейді, сөз бе? Ал сен күні бойы біреуді аңдып отырсаң әлеуметтік желіде, біреуді айтып отырсаң, біреуді талқылап отырсаң, сен қашан жаратасың? Сен уақытыңды жоқ па жаратуға? Сен үнемі біреумен айналысасың. Абай айтады ғой, қазақ жүр дейді, бір-бірін қуып, бір-бірін күнде бір-бірінің соңына шама алып түсіп, қор болып қазақ дейді өмір сүріп жатыр дейді. Өзгерген жоқ. Үнемі біреумен айналысамыз. Неге? Өйткені біздің сол 80%-ның ішінде санамыз жабық жатыр. Біз субъективті әлемде өмір сүреміз өз ойымызда. Сосын Алшынбайдың көмегімен, сол қолдауымен Аға Сұлтан болды. Көрдіңіз бе қандай? Сонда кім айтады ғой, мәшһүр сұхбатымыз айтады, бір адам ешнәрсе істей алмайды дейді. Жалпы ынтымақтасуды пайғамбардан үйрену керек дейді. Пайғамбар дейді, өзі Әбу Бәкірдің қызын алды дейді, өзінің бірінші халифасын. Екінші халифасы Омардың да қызын алды дейді. Үшінші халифасына екі қызын берді дейді. Кімге?
Osman'ga. Әлиге де бір қызын берді. Бір қызын берді. Сөйтіп барлығын дос бауыр қылып алып, содан барып, содан кейін барып қана идеяларды жүзеге асты дейді. Жалғыз ағаш орман болмайды деп, адам бір нәрсені жүзеге асыру үшін айналасындағы бәрін дос бауыр қылып алу керек дейді. Бұл пайғамбардан үйрену керек дейді. Бір тілек, бір қауым, бір білек сондай умма құрылды дейді ғой. Сол пайғамбар өзі көрсетті дейді. Сонда адам қандай да бір идея жүзеге асыру үшін үнемі бірігу керек, ынтымақтасу керек дейді. Қазақ айтады ғой, саусақ біріксе жұдырық, ашылса қылдырық дейді. Сондай. Біріксе жұдырық, ашылса қылдырық. Сындырып тастайды. Сындырып тастайды. Жеке-жеке сындырып тастайды.